Әпке, менің сумкам қайда? Міне сенің сумкаң. Ой, сумкаларын ауысып кетті. Жүріңдер, кеттік. Сәлеметсіз, сіз кім боласыз? Мен Ханзада, мен Арайлымның ағасы боламын. Не мақсатпен келіп тұрсыз? Жай екеуін алып келгенмін. Онда бара беріңіз, біз сабақты бастаймыз. Ой, как раз әкеппіз ғой екеуін. Әпке, сіз не үшін бізбен бірге келіп едіңіз? А, Еркені қыдыртайын дегем. Онда жүріңіз, кеттік. Сен бізбен бірге барасың ба, не? Жоға, мен оқуға барамын ғой. Сәлеметсіз бе, ағай, кіруге бола ма? Иә, кіре бер. Ағай, жаңа оқушылар келеді дедіңіз ғой, келмепті ғой? Иә, олар бүгін келмейтін болды. Не себепті? Бүгін олар енді көшіп келді. Онда сабағымызды бастайық, балалар. Официант, официант, сізді бола ма? Иә, міне мынау сіздердің заказдарыңыз. Қандай түрлі заказ бересіз? Міне осыған заказ берейік. Қанша минутта келесіздер? Қазір 5 минутта келеміз. Міне заказдарыңыз. Аха, рахмет, бара берсеңіз болады. Ерке, сен де ішесің ба? Ішкізіп бөлменің қырқынан шығып кетті ғой. Сәлеметсіз, сізге не көмегім керек? Міне, біз осы баланы қара. Міне, осы баланы қаратуға келгенмін. Аха, жарайды, қарап берейін. Мына жерге отырыңыз. Балалар, сабақ аяқталды болды. Сау болыңыз, апай. Арайлым, мені күтші. Мен ана жақта боламын, тезірек шық. Ой, кешіріңдерші, ұзақ күтіп қалған жоқсыңдар ма? Әпке, көп күтіп қалған жоқпыз. Жарайды, онда жүріңдер, кеттік. Балалар, сабақ аяқталды, қайта берсеңдер болады. Жүріңдер, кеттік. Бүгін біздің үйге барамыз деп едік қой. Иә, бүгін сендердің үйіне барамыз. Кеттік онда. Ой, қай сендердің үйлерің? Міне мынау біздің үй. Ой, әдемі екен. Иә. Жүріңдер, отырып шай ішіп. Жүріңдер, отырып шай ішіп алайық. Иә. Сендердің жанындағы жерде кім тұрады? Біздің жанымызға екі қыз көшіп келген. Қандай екі қыз? Онысын біз әлі ол екі қызды көрмедік. Онда жейік тезірек. Міне. Дәмді болып. Вау, мына өте әдемі ғой. Мынау ең астындағы не папкалар? Ой, біздің папкаларымыз ғой. Жеке куәліктеріміз солар ғой. Мынау не? Мынау кім сертификаты? Бұл ма менікі ғой, олимпиададан алғам. Қандай олимпиада? Жүгіруден алғанмын. Мә, жүгіруден мықтысың ба не? Иә, мықтымын. Жүрсеңдер, сіз жаққа барып келейік. Жүріңдер онда. Жұлдыз, ау. Ішім пісіп кетіп жүр, сырт жаққа барып келейік. Жарайды онда. Әпке келген, қош келген. Иә, осы қыздар ғой. Вау, сен өте әдемісің. Сен де әдемісің. Жүр, кеттік, бірге серуендеп келейік. Жүр. Бәріміз бірге серуендейік та онда. Иә, бәріміз бірге серуендейік. Жүріңдер, кеттік. А, айтпақшы, анау қалып қалды ғой, Таю. Сенімен бірге тұратыншы. Ол бізден бұрын кетіп қалған. Мен әлі кетпедім. Сен бізбен бірге барасың ба? Жоқ, мен бармаймын, өздерің бара беріңдер. Онда мен үйде отырамын. Сау болыңдар. Кешке кездескенше, досым. Сау бол. Кешке кездескенше саған да. Біз осы шетке келдік па? Иә, осы шетте шомылып алмадық па? Шомылмаған көп болды. Иә, расымен де. Онда жүріңдер, кет, шомылайық. Бірінші осы шеттен киім сатып алайық. Онда жүріңдер, билет сатып алайық. Сәлемет. Ой, ұлдар қай жаққа кетті? Неме жүр ғой? Сәлеметсіз бе? Біз билет сатып алайық деп едік. Кім осы шетке келіп көрді? Мен келіп көргенмін. Онда бізде скидка жүріп жатыр. Бір адам келіп көрсе болып, басқа адамдар да тегін шомыла алады. Онда рахмет, сау болыңыз. Онда жүріңдер, кеттік. Вау, мына не деген әдемі. Иә, расымен де әдемі екен. Жүрсеңші, екеуміз осы жерде шомылайық. Онда осы жерде шомылайық. Қайда шомыламыз? Кел, мына шетке барайық. Міне, екеуміз осы жерде шомылайық. Вау, өте әдемі екен. Әпке, мен бөлмеме кеттім. Әпке, мына шетті қашан жасап қойғансыздар? Кеше түнде жасап қойғанбыз, сіңілім түнде ұйықтап жатқанда. Міне, Еркенің бөлмесі осы болады. Онда біз де ұйықтайық. Жүрсеңдерші, екінші кереге барып көрейік. Жүр, кет, онда ана екеуін шақырайық. Жүріңдер, кетейік, үшінші этажға барамыз. Жігіттер, сендерге бүгінгі күн үшін рахмет. Сау болыңдар. Сау болыңдар. Сендерге де бүгінгі күн үшін рахмет. Сау болыңдар. Ой, інім, келіп қойғансың ба? Әпке, ау, не болды? Әпке, бүгін мен бір қызға ғашық болып қалдым. Аты кім? Аты Жұлдызай. Сен менен бұрын үйреніп кетпе. Иә, әпке, мен сізден бұрын үйреніп кетпейін. Онда ұйықтап алайық. Достарыммен бірге қыдырдым ба? Сол қыздармен бірге қыдырдым ба? Қыздармен де, достарыммен де қыдырдым. Онда ұйықтаңдар. Достар, видеоны лайк басып тіркеліп кетіңіздер.